Бүгін ерекше дәмді карамельный пирог дайындаймыз. Ауызашарға жасасаңыз да болады, тіпті жасап сатсаңыз да болады. Өте дәмді болып шығады. Алдымен бір жұмыртқаға қантымызды салып, жақсылатып араластырамыз. Одан кейін бөлме температурасында жібіген сары майымызды қосамыз. Жақсылатып араластырып, үстіне ұнымызды, қопсытқышымызды салып, жұмсақ қамыр илейтін боламыз. Формамыздың жан-жағын майлап 24-26 сантиметрлік формаға жайғастырамыз. Ал кремін дайындау үшін вареный сгущенкаға 2 жұмыртқамызды, 2 столовый ложка кукурузный крахмалымызды, қаймағымызды қосып, жақсылатып араластырып аламыз. Түйіршіктері қалмауы тиіс. Ол үшін мен блендермен араластырып алдым. Одан кейін қызып тұрған пеште алдын ала 180 градуста 30-35 минутта пісіріп дайындап аламыз. Мінекей пирогымыз дайын болды. Өте дәмді болып шығады. Жасап көріңіздер. Ас